Assalamu alaikum ağayınlar, benim YouTube arkama hoş geldinizler. Men sizlerge bugün astihondroz auruun üy jağdayında qalay emdeuge bolatın körsetetin bolam. Jäne de qarap köbirek like basıp baratıñızdar, öykeni kazır küz ayında astihondroz auruu küşeyetin waqıt, köp adamdar aurup jürgeni aqiqat. Sol üşin men bugün özimniñ üyde qalınday şöp därilerden yemdik jasaytınımdı körsetetin bolam. Endi ol astihondrozga keletin bolsaq, ol jay auru emes, mineke mun jerde MRT deyt. Osı astihondrozga tüsürgen bastı. Mına jerde körüp turgandarıñızday, mına ağarıp turgan kan tamırlardıñ izi. Bul ağarıp ketken degen söz kan jürmey tur degen söz. Bul uje isten çıktı degen. Kan gelmeydi degen söz boldı. Gördünüzdür bu. Osay osay auruga tap bola beret, kulağı estimeyt, köz körmeyt, uykuñız durs bolmayt. Aha, köp degen. Odan keyin insultka tap bolasız. Insulttan keyin emdelu öte kıyın bolat. Onu özleriñiz bilesizdir. Kançama jigittir, kızlar insulttan kuladı. Kazır keş boldı, emdelu öze kıyın. Yer adamdarga keletin bolsak, ol tümen aray tüsüp ketet deyt. Tümen aray tüsüp ketken degen söz uje ol belsizdik, bulayşa aytkanda tüsek katnasına müldem jaramay kalat. Sol üşin men sizlerge kazır üy jağdayında kalay emdelu kerek, kalay tuñba jasau kerekin körsetem. Öte keremet natijesi 4-5 kunniñ içinde keremet natijesi bolat. Eñ birinşi bul kadimgi juwa, körüp tursuzlar, piyaz. Osı juwanın 3-4 ewin osınday ıtısqa salıp, üstüne taza yuttan qosamız. Bulayşa aytkan kezde 2 nemese 3 stakan kadimgi mınaday şırın şığaru üşin osı 3 stakan şırınğa 1 stakan met qosatın bolamız. Kördiñizder go? Bastaymız. Al endi bunıñ qanday emdik kasiyeti bar dep aytıp ketetin bolsam, bul bir mindetti türde mana bastağı kan tamırlardıñ izderin kalpına keltiredi. Bulayşa aytkanda kandar kayttan jüre bastaydı. Jumıs jasamay turgan tamırlardıñ bäri iske qosıla bastaydı. Bir. Ekinşi jağıday bul immunitetti birden köteredi. İmmunitetiñiz müldem jaksı bolatın boladı. Endi bastaytın bolamız, kettik. Аздаған тек қана сүзілген не аздаған қайнаған су қоссаңыздар болады. Аздап балдан қосатын боламыз. Әрине, бұнда тек қана таза балғаны көмекке келеді. Абылай енді көшеде сатылып жатқан өтірік балдар бірден айтай, ешқандай пайдасы болмайды. Мінекей, әп-сәтте тұмбамыз дайын болды. Көрдіңіздер ғой, ешқандай қиындығы жоқ. Мінекейіңіздер. Бұл деген біздің... Ал енді бұны қолдануын айтайын сіздерге. Ашқарындай, мысалға, тамақтың алдында таңертең 30 минут бұрын мынадай үлкен ас қасықпен
Екеуін істеңіз болады. Және әбетте де солай, және кешке де солай. Осылай ғана қолданасыздар. Және бұны қазір ыдысқа құйып, холодильникке салып қоясыздар. Ешқандай бұзылмайды, және ешқандай өзгермейді. Бұл бірінші дәрі. Көрдіңіздер ғой, бұл өте керемет. Сонда егер бұны ішкен жағдайда бірінші күн, екінші күн, үшінші күн, төртінші күн, бесінші күн ішкен кезде кәдімгідей ішесіз денсаулығыңыз үшін. Ал енді денсаулығыңыз жақсарып, қалыпқа келіп, басыңызды көтеріп, әрі-бері шауып жұмысқа шыққаннан кейін бұны ішкіңіз келмей қояды. Көрдіңіз бе? Сол үшін қарамау керек, кем дегенде бір ай осыны пайдаланып ішулеріңіз керек. Нәтижесі сондай тамаша болады, бірден жазыласыздар. Бұл бірінші дәрі. Екінші дәрі мынау түйе жапырақ дейді. Орысшасы лапух дейді. Бұл да өте керемет, бұл да жаңағы миды, бастағы тамырларды бірден қалыпқа келтіреді. Бұны дайындау әдісі 10 грамм дейді. Мысалға 10 граммға мінекей осылай саласыздар. Мінекей. Содан кейін міндетті түрде қайнаған суды құясыздар. Қайнаған суды міндетті түрде құясыз бұның үстіне. Және де қақпағын жабамыз. Мінекейіздер, болды. Бұл дайын болды. Енді бұны бірден қолдануға болмайды. Не себепті дейсіздер? Бұл әбден тұнба тыну керек. Сол үшін мінекей қайнаған судың ішіне осылай саламыз. Мынау қайнап тұрған су ішіне қойдық. Мінекей осылай жауып қойдық. Бұны кем дегенде қолдан келсе 8-9 сағат осылай ішінде қалдырыңыздар. Бірақ астына аутауық жағып, қайнатпай, қыздырып қойсаңыздар болады. Ал енді бұны қалай пайдалану керек десеңіздер, бұл да осылай таңғы сағат, таңғы ашқарынға ішесіз, және әбетте де кеште де солай. Бірақ бұл екі тұнбаны дайындағаннан кейін бірден білулеріңіз керек. Бірінші мінекей мына лапух дейді, осыны таңғы астың алдында пайдаланыңыз, және әбетке астың алдында пайдаланыңыз, және кешке астың алдында пайдаланыңыз. Ал мына тұнбаны кез келген уақытта күндіз пайдаланыңыз. Мысалға, бір күнде 4 рет, 5 рет ішуіңізге болады. 2 қасықтан үлкен қасықпен 2 қасықтан. Өте пайдасы мол, керемет болады. Және де осы екеуін қатар пайдаланамыз. Көрдіңіздер ғой. Мынаны таңғы астың алдында пайдаланамыз, мынаны күндіз пайдаланамыз. Бірінші жағдай. Ал енді екінші жағдайға келетін болсақ, кәдімгі мінекей спирт бізде. Көріп тұрсыздар да. Осыны мынадай ыдысқа құямыз. Және де мынау камфорный спирт дейді ғой. Көріп тұрсыздар ғой мінекей. Камера дұрыс түсірмей тұр ма? Осыны 10 граммдай осыған араластырамыз. Мінекейіңіз араластырам. Так, енді кәдімгі анальгин мынау дәрі. Көріп тұрсыздар, бізде анальгин. Осының 10 таблеткісін осының ішіне саламыз. Бұл дәріні енді ұмытып салғандарыңыз өте дұрыс. Ерігенін күтіп отпай. Ұнтақта осылай ішіне саламыз. Мінекейіңіздер. Және де бұны не үшін жасап отырмыз? Бұны әбден ерігеннен кейін бұның аузы ұшып кетпейтіндей жақсы ыдысқа әзірлегендеріңіз дұрыс. Қазір мен бұны ауыстырамын, басқа бір кішкентай банкеге құйып қоямын. Бұны желкемізге жағамыз. Желкемізге әдемілеп жағамыз. Жағып болғаннан кейін міндетті түрде мынадай бізге көмекке келеді. Бұл енді құрылыстыкі, бірақ дегенімен денсаулыққа пайдалануға өте сондай әсерлі, керемет. Мынаны желкелеріңізге жағып болғаннан кейін жатарға таман. Мынаны мойындарыңызға кәдімгідей орап осыны. Мына фольга жағы міндетті түрде теріңізге қарай кету керек. Әдемілеп орап сыртын шүберекпен байлап қоясыз. Өзіңіз білесіз, жарты сағат па, бір сағат па. Содан кейін алып тастай берсеңіз болады. Енді бұны да тоқтатпау керек. 4-5 күн, 4-5 күннің ішінде керемет нәтиже болады. Осы емнің бәрінен өткеннен кейін сіз міндетті түрде аяққа тұрасыз, және қандай ұйқысыз жүрген,
Aha, көзіңіз көрмей, құлағыңыз шуылдап естімей, аяғыңыз үйіп, қолыңыз үйіп жүрген бәрі кетеді. Бір білетін нәрсе, егер осылардан кейін, тағы да бір 6 ай, 7 ай, 1 жылдан кейін егер қайталанып жатса ол ауру, онда міндетті түрде жақсы сынықшы табу керек. Бұл остеохондроз қайдан пайда болады дейсіздер ғой. Бұл 90% өмірге сәби болып келген кезде басыңыздан тартып алады, сол кезде пайда болады. Енді өпелер 6 ай жатады, 6 ай жатқанда солай қисық бітіп кетеді, уақыты келгенде ол шығады. Сол кезде жақсы бір сынықшы тауып барып емделіп, күнде сипатып, түзетіп орнына келтіретсеңіз, ол аурудан сіз бірден айырасыз. Ал егер де жаңа өмірде өзіңіз жаңа еңкейіп жүргеннен басқадай қисық жатқаннан пайда болған болса, міндетті түрде осы дәрілерді пайдаланғаннан кейін сіз тамаша болып айырасыз. Және де келесі де ауырып жүрген таныс тамырларыңызға міндетті түрде осы дәріні айтып көмек беретін боласыздар. Әрине, каналға тіркеліп кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер, көбірек лайк бассаңыздар көбірек таралымға шығады. Көптеген адамдар ауырып жүр, соларға ем болатыны ақиқат. Келесі де міндетті түрде жүрек ауруын қалай емдеуге болатын дәрісіз. Ұйқыны қашқан қалай емдеуге болатын мен сіздерге көрсететін болам. Қош сау болыңыздар. Ем болсын деп тілеймін.